құрметті көрермендер, эфирде «Атқан таңға ақ тілек» бағдарламасы сіздермен мен, Тілешова Аружан. Берекелі бейсенбінің ауа райы болжамына назар аударайық. Абай облысы ауа райы болжамы қаңтар айының 26 жұлдызына арналған ауа райымен таныс болыңыздар. Бесқарағайда күн ала бұлтты, ауа температурасы күндіз минус 8, түнде минус 12 градус. Барадулихада қар жауып, сынап бағнасы күндіз минус 10, түнде минус 13 градусты құрайды. Жармада ауа райы құбылмалы, күндіз минус 11, түнде минус 16 градус. Көкпектіде термометр бағаны күндіз 0 градустан 11 градусқа төмен. Ақсуатта күндіз минус 21, түнде минус 25 градусқа суық болмақ. Ұржарда күндіз минус 16, түнде минус 23 градусты көрсетеді. Аягөзде күн ашық, термометр бағамы күндіз минус 13, түнде минус 22 градусты құрайды. Облыс орталығы Семейде қылаңдап қар жауады, күндіз минус 9, түнде минус 12 градус. Ауа райы қандай болса да, көңілдеріңіз көтеріңкі болсын деп тілейміз. Ерекше тәттілерді дайындау мен безендіру екінің қолынан келе бермейтін шеберлік. Ал бүгін біздің бағдарламамызда өзінің кәсібін дөңгелетіп отырған қаламыздың белгілі кондитері Арна Бейкері атымен танымал Калимбекова Арна. Сәлеметсіз бе, Арна ханым, қош келдіңіз, көңіл күйіңіз қалай? Сәлеметсіз бе, қош көрдік, көңіл күйім жақсы, шақырғандарыңызға көп рахмет. Ендеше осындай керемет көңіл күймен сауалдарымызға кезек берсек. Арна ханым, жалпы сізді осы кондитерлікке не алып келді? Әлде бұл сіздің хоббиіңіз бе? Жоқ, әрине, ең бірінші кондитерлікті тойға деп, өзіміздің тойға деп бастап жасаған болатын. Сол кезде барлығын алып, жоғарғы деңгейде өткеннен кейін уже қызығушылық ояна бастады сондай тортқа деген сол. Ал жалпы осы салада жүргеніңізге қанша жыл болды? Қазір осы салада жүргенімізге 4 жылдан астам уақыт өтті. Қазіргі кезде 6 сату орнымыз бар. Арна ханым, жалпы әрбір кондитердің ең бірінші жасаған торты есінде қалады ғой. Сіздің ең бірінші жасаған тортыңыз несімен ерекше және несімен есіңізде қалды? Әрине, ең алғашқы тортты Инстаграм желісіне қарап жасаған болатынмын. Ол кезде жаңағы қымбат кремдермен жұмыс істеп енден үйреніп келе жатқаннан кейін бірінші рет кремді жасап шығару мен үшін сондай бір қиын іс болды, өйткені өтірік айтпасам 6-7 рет жасадым ғой деймін сол кремімді. Соның өзінде дұрыс шықты, әйтеуір нормально болды. Торттан басқа тағы да қандай тәтті тағам түрлерімен айналысасыз? Көріп отырғанымыздай бүгін біздің студиямызға тәтті бәліштерді алып келген екенсіз. Әрине, торттан басқа біз пирогтар пісіреміз, трафилдар жасаймыз. Қазіргі кезде заман сұранысына қарай барлық тәттілерді жасаймыз. Ал қазіргі таңда көбіне қандай тәтті тағамдарға сұраныс көп түседі қаламыздың ішінде? Қазір әрине ең бірінші кезекте торттарға, одан кейін макаронстарға көп заказдар болады, және де қазір бента торттар, шағын торттар көп келеді заказға, көп түседі. Арна ханым, сіздің туындыларыңызды қарасақ, бірінің дизайны екіншісіне ұқсамайды. Сіз жалпы торт жасауда, безендіруде шабытты неден аласыз? Және басында айтып өткендей, Инстаграм желісіне қарап, әрине, жалғыз біздің ғана кондитерлер емес, сонымен қатар басқа мемлекеттің де кондитерлерін қарап, сол кісілердің және де өткізіп жатқан мастер-класстарына жазылып, өзімнің және опытымды жаңартып отырам. Ал осы есте қалған ең үлкен тапсырысыңыз қандай болды? Есте қалған ең үлкен тапсырыс, осы жақын арада жасаған болатынбыз, 5 ярусты торт, салмағы 17 килограммдай болды. Бағасы примерно 160 мыңдай шығады. Бұл үйлену тойына арналған торт, иә? Ал осы әртүрлі шараларға тортта жасайсыз ғой, сол той торттарын жасауға жаңа айтып кеттіңіз ғой, қанша уақытыңыз кетеді, қиындық соқтырмай ма? Әрине, басқа торттардан қарағанда жаңағы 5 этажды торттарды жасау өте көп уақыт алады. Шамамен 3 күндей уақыт. Бірінші күндері біз оның бисквиттарын жасаймыз, екінші күні кремін, үшінші күні тойға апарар алдында безендіреміз. Және Арна ханым, сіздің жеке парақшаңыздан байқағанымыздай, авторлық мастер-класты жиі өткізіп тұрады екенсіз. Осы уақытқа дейін жалпы санақпен қанша шәкіртіңіз болды? Мастер-класс өткізген кездер болды. Қазір көбінесе группамен емес, индивидуальный мастер-класс, яғни жалғыз адамдарға бір-бір кісіден ғана өткізген мастер-класты.
Ендіше бүгін студияға алып келген тәтті бәліштеріңізді безендіре отырып сұхбатты жалғастырсақ. Ал осы Арна ханым қазір жасап жатқан тәтті бәлішіңіздің құрамын айтып өтсеңіз. Бізде бірінші кезекте кремін айтайын, иә, бізде кремінде тек қана табиғи өнімдер қолданылады. Біз 33%-дық сливкемен жұмыс жасаймыз және де творожный сыр коллекпен жұмыс жасаймыз. Осы саланы меңгергісі келіп жүрген адамдарға қандай кеңес берер едіңіз? Қазір көбіне естім, қыз-келіншектер бизнес бастағысы келсе, конкуренциядан қорқады екен. Мен баста айтатын жаңағы, конкуренциядан қорқпаңыз, Аллах тағаланың әркімге берген өзіне сүбесі, өзіне жетеді. Сондықтан бір істі бастаңыз ба, сол істі аяғына дейін жалғастырып, және де ол ісіңіз сіздің міндетті түрде сүйікті ісіңізге айналу керек деп ойлаймын. Ал Арна ханым, осы біз білмейтін тәтті бәліштер мен торттардың сырларын айтып өтсеңіз. Ең бірінші дәмді торттың құпиясы ол дәмді кремде деп ойлаймын. Себебі қазіргі кезде екі түрлі крем бар, яғни біреуі жаңа мен айтып өткен табиғи заттардан жасалған крем, және де екіншісі табиғи емес заттардан жасалған крем. Қоспалармен жасалған крем. Әрине, табиғи қоспалардан жасалған кремнің айырмашылығы бірден белгілі болады. Біз мысалы жасалған кезде торттарды 3 күн ғана сақтаймыз. Одан кейін торттарды жаңағы сақтамауға тырысамыз одан көп. Ал егер сіздің жаңа кремдеріңіз табиғи емес қоспалардан жасалатын болса, олар әрине көп уақытқа шыдайды. Көптеген дүкендерде тұрған жаңағы торттарды байқасаңыздар, бір ай, екі ай тұрады, олар уже сондай кремнен. Ал біз олай көпке сақтай алмаймыз. Жаңа дүкендер деп айтып кетіп жатырсыз, сіздің осы қалада неше дүкеніңіз бар? Қазіргі таңда бізде 6 сатылым орны бар. Біз барынша клиенттерге жақын болуға тырысамыз. Мысалы, бір жерге заказ берсеңіз, сіз ол жерден алып кету әрине қиындық туғызады. Сондықтан барынша Семейдің барлық жерлерінен осылай дүкен ашуға тырысып жатырмыз. Доставка жеткізу қызметі бойынша да жұмыстар бар. Иә, әрине ондай да жұмыстар бар. Арна ханым, торттарды жасау процесі кезінде ең қызықты есте қалған оқиғаңыз бар ма? Бәрін бір сәтте тастап кеткіңіз келген сәттер? Иә, тоже жақын арада алды. Және де той тортына үлкен ярысты, бес ярысты той тортына заказ түскен болатын. Сол заказ барысында бір қиындықтар болып, ресторанға барған кезде жасаған тортымыз ұнамай қалып, сол кезде үлкен бір шу болып, сол кезде ойлағам, енді торт жасамайтын шығармын деп сол кездер болды. Ал сондай конфликтілерден қалай құтыласыз? Өзіңізді сабырға шақырасыз ба? Немесе клиентпен белгілі бір ара қатынас құрасыз ба? Иә, әрине, айтады ғой, клиенттің сөзі ол заң деп. Және де бірінші сұраймыз, клиентке қай жері ұнамай қалды, и барынша біз тортты апаратын кезде 2 сағат бұрын апарамыз. И сол кезде ұнамаған жерлер болса, сол жерде тез-тез түзетіп, және де клиенттің ойынан шығатындай қылдырып торт жасап беруге тырысамыз әрине. Қазіргі таңда заказдар қаншалықты жиі түседі? Әрине, қазіргі кезде шүкір заказдарымыз көп. Барынша барлық заказдарды алып жасап беруге тырысамыз, бірақ кейде енді уақытымыз болмай қалатын бар. Сіздің командаңызда бірнеше қыздар жұмыс істейтінін білеміз. Ал осы өзіңіздің сүйікті клиенттеріңіз бар ма? Тек қана сіздің қолыңыздан жасалған тортты аламыз деген сияқты сәттер. Онда сөз бар ғой, ұстаздан шәкірт озады деген. Яғни менің қыздарым менен де артық жұмыс жасайды. Сондықтан жаңағы етіп сұраған клиенттерге барынша осылай түсінікті тілде айтып түсіндіруге тырысамын. Менің рецептіммен, менің жаңағы қадағалауыммен жасалатын торттар ешқандай алаңдамаңыздар деп. Ол қыздар көбінесе өзіңіздің мастер-классыңыздан өткен қыздар, иә, командаңызда? Иә, жұмысқа қабылдамас бұрын, бір апта бұрын және де дайындаймыз. Ол жасаған торттарды продажаға шығармаймын. Әбден үйреніп, нақты болды деген кезде ғана жаңағы уже клиенттердің заказдарын жасата бастаймын. Сіздің мастер-классыңыздан өтсе, толыққанды кондитер мамандығын алып шыға алады, иә? Иә, әрине. Осы Арна ханым, құпия болмаса, мастер-классыңыздың бағасы қанша? Мастер-классының бағасы әр кісінің өзінің таңдаған торттарына байланысты болады. Шамамен алған кезде 20 мыңнан жоғары болады. Таңдағанына байланысты дегенде, сонда бірнеше торттар үлгісін жасап көрсетесіз, иә? Сіз үшін бизнесмен деген кім? Бизнесмен деген ол
жаңағы өзінің жеке командасы бар, және де сол командамен жақсы жұмыс істей алатын адам деп ойлаймын. Бизнесмен деп жаңағы жалғыз өзің айтады ғой, жалғыздың шаңы шықпас деп. Сол сияқты, әрине, командамен жұмыс істей білу, және де өзің сол команданы дұрыс басқара білу нағыз бизнесменнің жұмысы деп ойлаймын. Арна ханым, сіз бағана айтып кеттіңіз, бірнеше жерде точкаларыңыз бар екендігін. Күніне шамамен алғанда қанша тортқа заказ қабылдайсыздар? Күніне 5 тортқа заказ аламыз, және де витриналарда тұратын торттар примерно 20 шақты торт жасаймыз. Негізінде барынша аз жасауға тырысамыз, себебі торттарды күнделікті шығарып отырған жақсы, өзінің жаңағы балығын қалпында. Ал жаңағы өтімділігі жағынан көбінесе кішкене тәтті бәліштер көбірек өтеді, иә? Трайфл сияқты. Әрине, қазір шамасы, енді халықтың шамасы келетіндей бағада торттарды жасап шығаруға тырысамыз, барлығына қолжетімді, ыңғайлы болу үшін. Арна ханым, осы сіз тәтті бәліш торттарды пісіруге қандай пеш қолданасыз? Арнайы компанияның кім ақ? Әрине, басында жаңағы үйдегі пешпен бастаған болатынбыз. Қазіргі кезде смек пешпен пісіреміз, және бірден салған кезде 8 кожадай пісады ол пеште. Енді алла берса, одан да үлкен пештерді алсақ деген ойымыз бар. Жаңағы сатылым орындарының көбеюіне байланысты қазіргі кезде сол смек пешпен пайдаланамыз. Арна ханым, енді осы алдыға қойған жоспарларыңызды жайлы айтып өтсеңіз. Берса, алдыға қойған жоспарымыз осы Семейдің барлық жерінен өзіміздің сауда орындарымызды ашу. Жаңа айтып өткендей, барынша жаңағы сатылым орындарын көбейтіп, сіздерге жақын болу, яғни клиенттерімізге жақын болу. Өзіңіздің жұмысыңызды толықтай сеніммен тапсыратындай оң қолыңыз бар ма командаңызда? Әрине, қыздарды қазіргі күнге дейін барынша мен жоқта жұмыс істеуге үйретіп келе жатырмын. Бірақ та жаңағыдай той торттарына, үлкен торттар болған кезде оны тек қана өзім жасаймын, өйткені жалғыз өзіңіз. Жалғыз өзім жасаймын, себебі ол үлкен жауапкершілік. Сондықтан барынша клиенттің көңілінен шығу үшін барлығын өзім жасап отырсам. Сонда қанша уақытыңыз кетеді ол үлкен торт жасауға? 3 күндей уақыт кетеді, ал тойға прям жеткізу үшін 1 күн уақыт алады, пока оны безендіріп ресторанға барып жинау үшін. Тапсырысты алдын ала бірнеше апта, бірнеше ай алдын қабылдап аласыз. Той торттарына заказды бірнеше ай бұрын қабылдап аламыз, өйткені сол күнге біз уже басқа заказдар алмаймыз, өйткені жаңағы тортты жасап клиенттің қолына тапсырғанша өзі уайымдайсың шыны керек. Және де жаңағы той торттары деп жатырсыз, той өтетін жерде жаңағы тәтті шай столында өзіңіз оформление жасауға алады екенсіз, иә? Жаңағы парақшаңыздан байқағанымыздай. Олай заказ беретін кісілер де болады. Үлгермей жатқан кезде жаңағы командамызбен барып, барлық тойдың столын жасап береміз. Арна ханым, сіздің парақшаңызды байқасақ, өте белсенді түрде жүргізеді екенсіз. Оны белгілі бір SMM мамандары жүргізе ме, немесе өзіңіз бе? Өзім жүргіземін қазіргі кезде, бірақ егер де арнайы бір видео немесе жаңағы сауалнама өткізу керек болса, онда жігітім көмектеседі. Негізі барлығын өзіңіз жасайсыз, иә? Жаңағы парақшаңыздан бөлек сіздің әрбір точкаңыздың өзінің логотипі бар ғой, деймін, иә? Кеше ғана парақшаңыздан байқап қалдым, логотиптарыңызды жиі ауыстыратын сияқтысыз, иә? Енді ол шын керек бірнеше уақыт алды, өйткені мен парақшаммен кондитерский мынадай екі бөлек болды да. Адамдардың барынша жаңағы сұранысқа ие атын таңдау біз үшін біраз қиынға соқты. Қазіргі кезде сол София. София, иә. Арна ханым, сіз өзіңіз тұрмыстасыз, өзіңіз секілді жас келіндерге үйде баламен отырған жас аналарға айтатын қандай ақылдарыңыз бар? Менің ойымша, негізі айтады ғой, әйел 40 шақты деп. Қыз бала қанша нәзік болғанымен өзінің қолынан бір шама іс келетінін білу керек, және де жалғыз мен ғана емес, барлық әйел қауымы жаңағы мен сияқты жұмыстар істей алады деп ойлаймын. Ол үшін өзіне сенімділікпен әрине жаңа қолдаушы жұбайы керек деп ойлаймын. Бәрін бірдей алып жүру жаңағы қиынға соқтырмай ма сізге? Жоқ, әрине барлығын бірдей өзім алып жүрген жоқпын. Жанымда жаңағы айтып өткендей жолдасым бар, сол кісінің мықты жаңағы қолдауымен осындай дәрежеге жетіп отырмын.
Арна ханым, осы бизнес бастар кезде ең керек зат ол әрине қаражат. Сіз осы точкаларыңызды ашарда қаражатты қайдан алдыңыз? Немесе оның алдын жоспарлап болған дүние ме? Барлығы және енді көп адам осылайынан қорқатта бизнес бастау үшін белгілі бір қомақты қаражат керек деп жоғарыне. Мен өзімнің бизнесімді 4000 теңгемен ғана бастағым. Ең бірінші дайындаған 4000 теңге. Предоплата аламыз, осы кезде 4000 теңге предоплата алдым. Ол кезде мен қолымда ештеңке жоқ. Тортын жаңағы поворотный столик деп айтамыз, сонысын алдым, шпатель алдым, спатула алдым. Соның барлығы мен ол кезде енді біраз қаражат жеткілікті болды. Менің соған ең бастысы ниет дейсіз ғой, талпыныңыз. Ниетіңіз болса, сіз барлығында жасай аласыз. Осы тәтті тағамдарды дайындауда ең қиынға соқтыратының бірі ол макаронсы деп жатамыз ғой. Сізде де солай ма, Арна ханым? Иә, осы макаронстар жасау үшін шын керек 2 жылдай уақыт кетті. Тіпті түнімен ұйықтамай, енді шын керек уже 5-6 рет жасап алғаннан кейін шықпай қойған, жылап алған кездер де болды. Сол макаронстар үшін қазір шүкір жақсы шығады, прям идеально шығады деп айта аламын. Ең бастысы жаңағы өзіңнің біліміңнен аямау керек. Барынша қандай қымбат мөлшерде жаңағы сіз сабақ сатып алсаңыз, сондай результат болады. Курс дейсіз ғой, иә? Ал өзіңіз біліміңізді жетілдіру мақсатында басқа кондитерлерден білім аласыз ба? Курс деген сияқты, немесе басқа қаладан, шет елдерден, біздің қаламыздан бөлек? Әрине. Жалпы өзімнің барып өткен мастер-класс, 4 мастер-класстан өттім. Былай негізі офлайн мастер-класстарды жиі сатып алып тұрамын. Өйткені қазір заман дамыған заманда, офлайн түрде бейне сюжет арқылы үйренем дейсіз ғой. Арна ханым, осы өзіңіз офлайн сабақтар туралы айтып өттіңіз. Ал сіздің ойыңызда бар ма осы YouTube желісіне, басқа да әлеуметтік желілерге видео арқылы жас үйде отырған аналарға, қыз келіншектерге осылай тәттілерді үйретуге деген өзіңіздің ойыңыз бар ма? Ондай ой бар, бірақ та ең бірінші жаңа айтып өткендей, өзімнің сауда орындарымды белгілі бір дәрежеге жеткізіп алғаннан кейін, одан кейін барып жаңа үйде отырып, сонда видео сабақтар түсіремін деп. Офлайн сабақтарда, иә? Семейде конкуренция қаншалықты дамыған деп ойлайсыз және қорықпайсыз ба? Жоқ, әрине, бағана айтып өткендей, Аллаһтың ырыздығы әркімдікі өзіне. Сондықтан қанша конкуренция болған сайын негізі соншалықты сен алдыға қарай дамисың. Жұмыс істеуге деген құштарлығыңыз ашылады дейсіз ғой. Иә, әрине. Қазіргі таңда жас кондитерлердің көбі осы конкуренцияда қорқады деп жатырсыз ғой бағанадан. Сол жас кондитерлерге айтатын ақылыңыз болса? Өзіңіздің бастаған жұмысыңызды тастамай алдыға қарай жүре беріңіз. Әрине, кез келген салада қиындықтар болады. Бірақ егер сіз жаңағы өз жұмысыңызды жақсы көрсеңіз, ол қиындықтар сізге қатты кедергі жасамайды. Бүгін студияға тәтті капкейктерді алып келіпсіз. Осы тәтті капкейктің рецептін айтып өтсеңіз, бөліссеңіз бізбен, біздің көрермендермен. Әрине, бұл капкейктер ванильный капкейктер деп аталады. Ішінде 160 грамм қант, 3 жұмыртқа, 10 грамм разрыхлитель, сары май және де 160 грамм ұн. Кремний келетін болсақ, 33% сливки, 150 грамм және де 150 грамм творожный сыр, 60 грамм сахарная пудра. Ал жасалу уақыты жалпы шамамен неше сағатты алады? Жаңағы тестасын дайындап алғаннан кейін духовкада 20 минуттай пісіреміз. Одан кейін шамамен жарты сағаттай толықтай суығанын күтеміз. Суып болғаннан кейін жаңағы кремін жасап бетіне әдемілей берсек болады. Әркім өзінің таңдауы бойынша. Иә, таңдауына байланысты әртүрлі насадкалар болады, әртүрлі және де кремнің түсінде ауыстырсаңыздар болады. Қоспамен безендірсек те болады. Иә, түсіне жеміспен безендірсеңіздер болады, немесе әртүрлі және де мұншақтар болады, кондитерлік солармен безендірсеңіздер де болады. Сіз осы тәтті бәліштерді, торттарды пісіруге көбінесе жеміс жидектерді, жаңағы ішіндегі қоспаларды, безендіргіш заттарды қайдан аласыз? Барлығын балғын түрде сақтап отыру үшін әрине заказбен алдыртамыз. Арнайы тапсырыс беріп отырамыз. Арнайы тапсырыс беріп отырамыз, 2-3 күн бұрын. Ал жаңағы үстіне қосылатын жаңағы моншақтарды кондитерлік дүкендерден аламыз. Егер клиентқа белгілі бір басқа дизайнда керек болса, оларды да 2-3 күн бұрын заказ береміз. Арна ханым, осы тұста біздің көрермендерге, жас келіншектерге, үйде отырған аналарға айтатын жылы лебізіңіз болса, айтып өтсеңіз.
Көп рахмет. Барлықтарыңыздың отбасыларыңызға амандық, саулық, денсаулық тілеймін. Өмірлеріңіз менің тәттілерім сияқты тәтті болсын.